Алматыда зағип жандардың қолынан шыққан суреттер көрмеге қойылды. Ерекше жобаны осыдан 15 жыл бұрын Грузиядан келген суретші бастапты. Көзі көрмейтіндер бенелі өнерінің түрлі әдістерін пайдаланып, қиялдарындағы туындыға жан бітірген. Ол үшін зағип жандар қажетті құралдардан бөлек қол қимылымен жүрекпен сезіну керек деп отыр. Айта кетейік, көрме шілденің 12-сінен 14-не дейін жалғасады. Бұл сүгіреттің бәрі әрине біздерде сөзінің ішіне керек, біз көрмегесін, бұл бізді әлем өзіміздікі бөлек болады. Біздің әлемімізден бүткіл сүгіреттің бәрі менің тек жүрегімнен шығады. Менің жасаған үлкен картинкелерім үшеуі, сүгіреттің біреуі мешіт, өзіміздің әрине баста салғаным, екіншісі үлкен қайық судағы, теңіздегі, сосын үшіншісі өзіміздің как мынау жұмыс үстелі, майшамы арқасында пиросы бар сондай. Зағип жандардың өзгелерден бөлек өз әлемі бар. Бұрын суретшілер академиясында сабақ бергенде оқушыларымның бір аяқ асты көрмей қалды. Сол кезде көз көрмейтін адамға қалай сурет салуға болатын туралы ойлана бастадым. Осыдан бірнеше уақыт бұрын Мальтада болған көрме Израильде, Германияда, Грузияда өткен. Енді міне Қазақстанға да келдік.